Belvadan kan geçti, talda yürüp, göz yaşımızdı köl öttük. Gün tün demey еңбек etip, Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қандай болмақ? Қалай деп ойлайсыздар? Иә. Жеңіс күніне қатысты деп ойлаймын. Жеңіс күніне қатысты. Әмина? Ардагерлерімізге тағзым деп ойлаймын. Иә, тағы? Жамбыл? Ерлік немесе батырлық туралы. Жақсы. Олай болатын болса, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ұлы ерлікке тағзым. Оқылымдағы әдісі бойынша проблемалық сұрақтар құрастыру және тыңдалымдағы синонимдік қатар сөз тіркестері арқылы жинақы мәтін құру. Критерийлер анық берілген, яғни мәтін арқылы мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастыра алады, мәтін бойынша жинақы әңгіме құрастыра алады және мәтіндегі синоним бола алатын сөз тіркестерімен, яғни сөйлемді жаза алады. Келесі тапсырма, бізде ноутбуктарымызда ресурстар берілген, сол жазбаны мұқият тыңдаймыз. Күн түн демей еңбек етіп, жеңіс үшін тер төктік. Осының бәрін біз тарих алдында, отан алдында, адамгершілік, намыс алдында ақ ниетпен қазандық. Сөз тіркестерін жазып қалатын болсақ, онда осы сөз тіркестері бойынша жеке жұмыс, яғни сөйлем құрамыз. Бойынша біз мәтінмен таныстық, иә? Қазір жұбаралық, яғни жұбымызға сұрақ қоямыз. Бастадық. Жақсы. Олай болатын болса, бағалау парақтар алды. Сондықтан да біз сағат тілімен бағалап шығамыз. Оқушылар, сіздерге берілетін тапсырма топта 3 минут, ұсынуға 5 минут уақыт. Жұмысты бастаймыз. Әр топқа тапсырма берілген. Бірінші топқа тапсырма. Яғни мәтінмен таныса отыра, сіздер фраер моделіне сол мәтінді фраер моделі арқылы ұсынасыздар. Екінші топқа тапсырма мәтін бойынша танысып, 6U стратегиясы бойынша, яғни проблемалық сұрақтар құрастырасыздар. Үшінші топқа тапсырма мәтінмен таныса отыра, жинақы мәтін ұсынасыздар. Төртінші топқа тапсырма Блум сұрақтарына жауап бересіздер. Мәтінге негіздей отыра. Осы жылы 73 жыл толды деп айтасың. Жоқ, иә, жекеске жетуімізге 73 жыл деп айтасың.
өзінің модельдерін ұсынады мәтін бойынша. Кім бізде? Амина, Әлішер, және ал. Біз енді топтан ақылдаса келе фраер моделін құрастырдық. Бас анықтамасы. Отан соғыстан аман-есен оралған ардагерлеріміздің жыл санап келе саны азайып бара жатыр. Олардың қанымен, жанымен, тәнімен жеткен бұл күнді ұлы жеңіс деп атаймыз. Ұлы жеңісті біз ешқашанда ұмытпауымыз керек. Бұл ұлы мереке. Ерекшелігі, біз ұлы отан соғысындағы жеңіске ерлікпен жеттік. Ол үшін әрине бірлік керек еді. Қаншама халық бір тудың астында бірігіп, жеңіс үшін барын аямады. Ұлы жеңіс 15 одақтас мемлекеттің ортақ мерекесі болып табылады. Осы ұлы отан соғысына қазақстандықтардан Әлия Молдағолова, Мәншүк Мәметова, Бауыржан Момышұлы, Сұлтан Баймағамбетов сияқты көптеген батырлар қатысты. Және де біз мен ойласа келе бұл мәтінге қарсы мынандай сурет салдық. Бұл жерде 1941-1945 соғыс өткен жылдарын бейнеледік. Және де соғыста болған құралдар, олардың ішіне ұшақ және танк кіреді. Және де соғыс кезінде қазақстандар көмектесу үшін Қазақстаннан Майданға дәрі-дәрмектер жіберген. Және де Мәңгауыл біздің ардагерлерімізді гүл шоқтарымен естиміз. Еске алып, құрметтейміз, тағзым етеміз. Қорытындылай кететін болса, біз осы ардагерлерімізге тағзым ету үшін әрбір қалада даңқ монументтері және іс-шаралар өткізіледі. Менің ойымша 9 мамыр күні ғана емес, біз жыл күн сайын яғни ешқашанда ардагерлерімізге тағзым етіп, ешқашанда оларды ұмытпауымыз керек. Ендеше бабаларымыз абырой қылып аманат қалдырған бұл елімізді біз ешқашанда сатпауымыз керек және де жеңісті ешқашанда ұмытпауымыз керек деп ойлаймыз. Жақсы, рахмет. Оқушылар, назарымызды екінші топқа аударайық. Екінші топқа берілген 6U стратегиясы бойынша, яғни мәтінмен жұмыс. Ал. Біз мәтінді оқып келе негеден 6 проблемалық сұрақты ойластырдық. Бірінші сұрақ. Мен бірінші сұрағымды бірінші топқа қойып жатыр. Бірінші сұрақ. Неге ұлы отан соғысы басталды деп ойлайсыздар? Бірінші топтан кім? Немістердің біздің жерімізді қоршап алу үшін және біздің жерімізді алу үшін. Екінші сұрақ. Мен екінші сұрағымда үшінші қатарға бөлінген. Не үшін біз тек қана 9 мамыр күні ардагерді еске аламыз? Менің ойымша, себеп өйткені біз 9 мамырды ғана ардагерлерді неге еске аламыз. Бұл дұрыс емес деп ойлаймын. Бірақ та қазір көптеген мерекелер пайда болған соң біз тіпті осы жеңіс күнінде ұмытып бара жатқандаймыз. 9 мамыр ғана еске алатын бұл күнді біз әр күніде тағзым етіп, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, әр қашанда ойда сақтауымыз керек деген ойдамын. Үшінші сұрағымды тісін шатырға қойып біледі. Незбеттен Мәншүк Әлия апаларымызды соғысқа неліктен өз еркімен барды деп ойлайсыздар? Өйткені Әлия Молдағолова және Мәншүк Мәметов өз елдерінің патриоты болды. Яғни өз елдерін жаудан қорғағысы келіп, өз ерліктерін көрсетті. Майдан алдында еш қорықпастан, саспастан ерлігін көрсетті деп ойлаймын. Апа, енді жалпылама сұрақ. Енді өз сұрағының жалпыламасын қойғым келеді. Неліктен батальон штабтарды қазақтар басқарды деп? Бұл сұраққа қайтып жауап берер екен. Ал, әрі Біз орыс тілінде өткендей, Бауыржан Момышұлы «Человек без фамилии» дейді ғой, оның бет-келбетіне сипаттағанда ол сол батальондарды ұстап тұратын адамдар секілді бейнелеген. Оның бет-келбеті, оның ерлігі, оның денесі сол адамдарды өзіне бағындырып, басқа елдерді қорқыту үшін. Жақсы, бітім болыңыз екен ғой. Жамбыл не қойға екен? Жамбыл, түйінде ғой. Мысалы айтатын болсақ, неге қазақтар штабтарды мекендеген себебі басқарған, мекендеген емес басқарған? Иә, басқарған. Өйткені қазақтар өз елдерін қорғау мақсатында штабтарға өз басқарып, жауды құрту мақсатында деп ойлаймыз.
аса жауапкершілік деп отыр ғой бұл жерде. Аса жауапкершілік кетмейді. Өз мойнына жауапкершілік таба білуі. Жақсы, рахмет. Екінші топқа рахмет. Басына баста. Сұрағымды оқыңызшы. Соғыс пен жеңіс арасында байланыстар қандай? Барлық адам өзінің елін жерін қорғау үшін соғыса бастайды, және де олар өзінің жеңіске тезірек жеткісі келеді. Өйткені олар өзінің болашағын көру үшін және де өздерінің аттарына мұрағат қалдырып, өзінің балаларына және де немерелеріне есте қалдыру үшін бейбіт өмір сүру үшін дейсің ғой, иә? Жақсы, рахмет. Келесі сұрақ қандай болды? Елді азат етудегі үлес қандай дәлелдеңіз? Елді азат етудегі үлес отанын жоқ оның азат ету, еліне бейбітшілікті, тыныш өмір сыйлау, тәуелсіздікті қолдарына алу, соны біз елді азат етудегі үлес деп атаймыз. Шығармашылық сұрақ, соғыс, жеңіс сөздер адамдарға қаншалық әсер етеді? Мысалдармен дәлелдеңіз. Мысал айта кететін болса, жаңағы медеу айтқандай, соғыс сөзін естігенде біздің ойымызға жаңағы майдан, қандар, түрлі адамдар есімізге түседі. Жеңіс десек біз қуанамыз. Сол себепті біз өлеңмен айтқымыз келеді. Батыс жақтан бір қауіп төнді келіп, тарылтам деп кеңестің кеңістігін, ақырында бабалар Берлинді алып, бір жолата құлатты неміс түгін. Есепсіз ерліктердің арқасында тойлап жүрміз біз бүгін жеңіс күнін. Тамаша. Отаншыл өткішкендерге тағзым қандай? Біз отаншыл өткішкендерге 9 мамыр күні есімізге алып, оларға да бұл жоқтарын қоямыз. Менің ойымша бұл отаншыл өткішкендерге тағзым деп ойлаймын. Жақсы, рахмет. Мен сіздерге, сағыныш хатын бергім келіп тұр, таратқым келіп тұр. Сіздер ардагерлерге 3 сөйлеммен хат жазасыздар. Тапсырма түсінікті ғой? Жақсы, 1 минутта 3 сөйлем. Сағыныш хаты. Біз ардагерлерді ешқашан ұмытпаймыз және мәңгілік есте сақтаймыз. Біз оларға 9 мамыр сайын өзіміздің еске алу кешімізді ұйымдастырамыз. Мен өскенде Бауыржан Момышұлы сияқты батырдай ерлік азамат боламын. Рахмет. Ардагер ата-ағаларға айтарым сағыныш хатым. Олар біз үшін, елдің қамы үшін, болашақ үшін майданда күресті. Олар болмағанда біздер осындай бейбітшілік өмірде жасамас едік. Ардагер батырлар оларды әркім тағзым етіп, әркім еске алып, алғыс хат білдіреміз. Болды. Жақсы, бүгін сабақ барысында бірінші топ ұтымды жауаптар бере алды. Екінші топ өзіндік ой, топтағы бірлескен ортаны көрсете алды, барлық іскерлік іске қосылды. Үшінші топта жақсы өзінің ойларын бүгінгі өмірмен салыстыра алдыңдар. Ал төртінші топ өлең шумақтарымен еске түсіріп, өздерінің арнайы шумақтарын арнап, екеуі осынысымен көрсете алдыңыздар. Сондықтан бүгін сабақ аяқталды. Сіздерге рахмет, сау болыңыздар. Енді осы сағыныш хаттарын алдарында бағалау парақтап тұр, әткеншек әдісімен бағалап шығады. Осы тапсырма орындауда қандай қиындықтар туындады? Тыңдаумен видео жазылым қиындау болды, себебі біз синонимдерді тыңдап, бұларды нәтижелерге теріп отыру керек болды. Түртіп алуда, иә? Жақсы. Ал осы қиындықтардан қалай шыға алдыңдар? Әмина? Осы қиындықтардан шығу үшін біз топтық жұмыста, жұмыста жасаған кезде оларды синонимдік хаттарды есімізге түсіріп, яғни жұмысымызға түсіндіруге тырыстық. Жақсы. Осы түсінгендеріміздің дәлелдері не болмақ? Бұны әрі қарай осы білгендерімізден тоқталып қаламыз, әрі қарай қалай дамытамыз? Қайда қолдана аламыз? Мысалы, біз қазір білгенімізбен тоқтап қалмай, алға қарай қадам басып, әлі де көп нәрсені үйреніп, алдымызға өзімізде мақсат қойып, сол мақсатқа жету деп ойлаймын. Так, Мөлдір.
тек қана айтқан жауаптар бұл ісімізді тек қана бұл жерден ғана тоқтамай, мысалы тек қанадағы мәліметтер сізге тиіне, ардагерлерді мысалы ардагерлер кім соғысқа қатысқан ардагерлерден не болған, қалай болған жағдай барында сол жағы толық мәліметтер білу мысалға менің ойымша. Жақсы, рахмет. Себебі 91 жылы тәуелсіздік алғаннан кейін көптеген мерекелер пайда болды. Және де сол мерекелер көп болғандықтан 9 мамырды да естен шығарып жіберген деп ойлаймын. Сол үшін де біз 9 мамыр ғана емес, батырларды әр күні есте сақтап, мәңгілік алауға гүл шоқтарын қойып, оларды тағзым етуіміз керекпіз. Менің ойымша біздің қазақ халқымызда көп жауапкершілігі болды. Және де олар намыспен осы берілген жауапкершілікті атқарды. Және де айта кететін болсақ, және де батальондарды қазақтар басқарды. Не үшін? Себебі олардың намыстары болды, олардың абыройы. Және де сол үшін олар жауапкершілікпен сол батальонды басқарды. Жаңа айтылған білім мазмұны бойынша 7-ші сыныптарда қазақ тіл пәнінен ұлы ерлікке тағзым тақырыбы. Бұл тақырыпта оқу мақсаттары бізге айқын, яғни мәтін бойынша проблемалық сұрақтар құрастыру, оқылым, тыңдалым материалдары бойынша шағын синонимдік қатарды іріктеп сөз тіркестер арқылы жинақ мәтін. Осы тапсырмалар барысында мен белсенді әдіс-тәсілдерді қолдандым. Белсенді әдіс-тәсілдер бұл фраер моделін қолданып отырмын. Модельде, яғни оқушы бейнелеп көрсетеді, ерекшелігін, мысалын, анықтама және түйіндейді. Бұл баланың функционалдық сауаттылығын арттыруға және белсенді жұмыс жасауын көрсетеді. 6U стратегиясын қолдандым. Бұндағы, яғни балалар проблемалық мәтіннен проблемалық сұрақтар құрастыра алуында. Яғни оқушы мәтіннен жинақтап ұсына білуінде проблемалық сұрақтарды.